Арма ардақты ағайын, біз бүгінгі бағдарламаға, студияға эндокринолог дәрігер шақыруды жөн санадық, себебі вирустың өршіп тұрған дәл қазіргі кезеңінде бұл мамандардың кеңесі ауадай қажет. Егер сізде әлсіздік, шөлдеу, тершеңдік, ұйқының бұзылуы сияқты белгілер бар болса, онда дәл қазір бізге хабарласыңыз, біз арнайы маманмен сіздерді тілдестіруге әзірміз. Ал студиямыздың бүгінгі қонағы эндокринолог дәрігер Тоғжан Қайратқызы. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Жайғасайық. Тоғжан ханым, қалай жеттіңіз? Рахмет, жақсы. Денсаулығыңыз қалай? Рахмет. Дәл қазіргі кезеңде ауру сырқаудан амансыздар ма деген сауал қоятын болдық қой? Аманбыз. Жақсы. Алдымен көрерменге түсінікті болу үшін эндокринолог дәрігер деген кім және ол нені емдейтін дәрігер? Осы сұраққа тоқталып өтейікші. Эндокринолог дәрігері деген ол жаңағы қалқанша безді, ұйқы безді, гормондарды қарайтын дәрігер. Оған жататын аурулар ол жаңағы ЗОП деп атаймыз, қант диабеті, тағы не сахарный диабет деген ауру бар, сондай ауруларды қараймыз. Құрметті көрермен, сәлде болса кішкене ақпарат алған шығарсыздар. Егер сіздердің денсаулықтарыңыз сыр беріп тұрса, дәл қазір бізге хабарласуларыңызға болады. Біздің тікелей эфир нөміріміз 40-17-57, қала коды 878-82 екен, естеріңізге саламыз. Сондай-ақ бізде WhatsApp желісі де жұмыс жасайды. Экранның төменгі жағында көрсетілген хабарласыңыздар. Бүгінгі таңда сіздердің көмекке жүгінгендер көп пе? Қазір өте көп, енді осы аурудың өршуімен өршу бастағаннан кейін науқастар өз денсаулығына қорқатын болды. Сондықтан екі есе көбірек өзіме келіп, кеңестер алуға тырысады. Олар жаңағы қорққаннан кеңес алып жатыр ма, жоқ әлде шынымен ақ денсаулықтары сыр бергеннен келіп кеңес? Қазір еді адамдар екіге бөлінеді ғой. Кебірлер шын ауырғаннан келіп ұсыныстар алады, а кебірлер шын ауырып кетеді. Енді эндокринолог дәрігерге қашан көріну керек? Қандай жағдайда? Негізі әр маманға 3 айда бір рет қаралып отса, сол дұрыс болады. Профилактика ретінде. Профилактика ретінде, иә. Мысалы, қалқанша безді жаңағы гормон тапсырамыз ғой. Гормонды 3 айда бір рет тапсырып отыру керек. Және УЗИ қалқанша безді оны 8 айда бір рет өтіп отса, дұрыс болады. Ал қант диабетінде өзінің диагностикасында анализдары болады, олар 3 айға ғана жарамды болады. Олар енді қайдан біледі? Мысалы, қант диабетінің ең алғашқы симптомдары ол біріншіден ауыз кебу, ауыз құрғау, кіші дәретке жиі-жиі бару, салмақ тастау, жәнегі дененің құрғауы болады. Адамның үсті қыши бастайды тағы, қанттың мөлшер жоғарлаған сайын. Енді бұндай жағдай кездесе, бұндай белгілер бар болса адамда, я, ең бірінші үй жағдайында қалай емделу керек? Қант диабеті үй жағдайында емделмейді. Міндетті түрде эндокринолог дәрігеріне келіп, қаралып, ұсыныстарды алып емделу керек. Міндетті түрде? Міндетті түрде. Біріншіден келген кезде біз оны қараймыз, жаңағы физикальный осмотр, сонан кейін анализдарға жібереміз. Қант диабеті дәлелденсе, онда біз ол кісіні учетқа аламыз, диспансерін учетқа аламыз да, 3 айда бір рет ол кісі келіп, тегін ретінде дәрі алып отырады, немесе инсулин. И және жаңағы анализдарды тегін ретінде тапсырып отырады. Енді ал үй жағдайында оны қалай диета ұстау керек шығар, е, арнайы? Иә, ең бірінші былай айтылады ғой, негізі қант диабетінің емделуі ол 80% өз науқасының өзіне байланысты, ал 20% ол дәрігерге байланысты. Ең біріншіден ол жаңағы диета сақтау керек. Қант диабетінде диета 9-шы стол. Ол жерде ащы, майлы, қуырылған тағамдарды жеуге болмайды, нан, қант жеуге болмайды, тәтті тағамдарды азайту керек. Екіншіден ол жаңағы дене шынықтыру жасау керек. Дене шынықтыру ол өзі сіз ағзаңызға көмектесет қантты түсіруге. Үшіншіден, үш айда білет жаңағы гликолизированный гемоглобин деген бар. Соны тапсырып отыру керек, өз қантын мөлшерінде ұстап отыру керек.
уақытымен дәрісін ішіп, инсулин болса, инсулиндарын алып отыру керек. Енді дәл қазіргі кезеңде вирус өршіп тұрған кезде осы қант диабетімен ауыратындарға қаншалықты қауіпті? Өте қауіпті, өйткені қант диабетімен ауыратын науқастардың иммунитеті өте төмен болады. Ал жаңағы өзіміз білеміз, жаңағы пандемиямыз ол иммунитеттары төмен адамдарға қатты әсер етеді. Сондықтан ең бастысы мен беретін кеңесім ол иммунитетті жоғарылату керек. Иммунитетті жоғарылату үшін қандай кеңес бересіз? Енді жаңағы дәрігер назначение берген, дәрігер белгілеп берген жаңағы жолдамадан басқа. Біріншіден енді таза ауамен көп демалу, қолды қайта-қайта жуып тұру, антисептикпен қолдану, жаңағы масочный режимді сақтау міндетті түрде, дұрыс тамақтану. Қазір жеміс-жидектер өте көп, оның ішінде қалай білеміз дәрумендер де көп. Және тағы басқа аптекада сатылатын дәрумендерді алып іште де болады. Қосымша. Қосымша, иә. Ал жалпы қант диабеті деген адам өміріне қаншалықты қауіпті? Қант диабеті неге қауіпті? Өйткені оның нелері көп, әсері көп, ағзаға әсері көп. Ол миға да әсер етеді, көзге де әсер етеді, бүйрекке де әсер етеді, аяққа да. Жалпы жаңағы жүйкеге де әсер етеді. Сонымен ол қауіпті болады. Енді қалқанша безіне ойсайықшы, дәрігерге қаралмай-ақ қалқанша безінің қабынуын қалай білуге болады? Мысалы, біз әдетте үй жағдайында тамағымыз бұлай үлкен болып тұрса, немесе жаңағы көзі бит домалақ болып алдыға шығып тұрғандар сенде зоб деп диагноз өзіміз қоя саламыз. Ол дұрыс диагноз ба негізі? Негізі дұрыс емес. Адамның көзі шыға бастап, мойны үлкейе бастағанда ол уже асқын кеткен зоб болып саналады. Ал ең алғашқы симптомдары ол жаңағы тамағыңызда бір нәрсе тұрған сияқты болады. Және тынысыңыз таралады, жүрегіңіз қатты-қатты соққан сияқты болады. Тер басып кетеді, денеңізде діріл пайда болады. Шаш түсу, тырнақ сыну сол симптомдар, алғашқы симптомдар болады. Ол неден пайда болады? Оның факторлары өте көп. Ең біріншіден ол жаңағы жүйке тозады ғой, жүйкеден де болады, және тұқым қуалайды. Жаңа қалқанша бездің травмалары болуы мүмкін. Кішкентай кезінен келе жатқан, мысалы, өзінің аномалиясы болады. Вот сондай факторлар ал келуі мүмкін. Біз жаңа айтып өттік, WhatsApp желісі де бізде жұмыс жасайды деп, бізге келген хабарлама бар екен, оқиын. Қайырлы күн, менің сіңілімнің баласы ішінде жатып шетінеп кетті 9 айында. Дәрігерлер 4 күн бойы дәрі беріп, жасанды толғақ шақырып алды. Өлі бала ішінен 5-ші күн дегенде әрең шықты. Қазір бір жылға жуықтады, аяқ қолы үйіп қалады, бала көтере алмай жүр, бас ауырады. Естуімше ағзаға өліктің уы бөлінгенде бездерге токсин болып тұрып қалады екен. Оны қалай тазартуға болады дейді. Ең біріншіден жаңағы эндокринолог дәрігеріне барсын, қалқанша безін УЗИ-ге түсірсін, гормон тапсырсын. ТТГ, тиреотропный гормон, свободный Т4 и анти-ТПО деген үш гормон тапсырсын. Ол дегенімізде қарапайым тілмен айтайын. Қалқанша безінің ең маңызды гормондары, ол жаңағы мұне, мен айтып өткен ТТГ, свободный Т4 и анти-ТПО деген үш гормон бар. Қалқанша безіңізде әрбір өзгерістер болса, осы үш гормон міндетті түрде соны көрсетеді. Жаңа мен айтуға ұмытып, негізі қант диабетімен зоб ол аутоиммунды ауру болып саналады. Аутоиммунды дегеніміз ол адамның өз ағзасы өзіңе шабуыл жасайды. Сондықтан мысалы зоб пен қант диабеті ол емделмейді, бірақ қалыптасуға болады, қалыптастыруға болады. Қалыптастыруға болады, бірақ жаңағындай дәрінің күшімен деген сияқты, диетаның күшімен арғарай қабылдауға болады. Ал егер ондай жағдайда болса, ол ұзақ өмір сүруіне мүмкіндігі бар ма? Әрине, әрине. Қазір өте көп әйгілі адамдар, мысалы футболист Пеле, қант диабеті бірінші типпен ауырады, бірақ ол футбольный карьерасына кедергі келдірген жоқ. Бұдан бөлек, тағы да дәл қазіргі кезде қандай ауруларының өршіп тұр? Өршіп тұрғаны? Осы вирусқа қатысты? Иә, вирусқа қатысты. Вирусқа қатысты. Мәселен, бастың айналуы, әлсіздену ол неден пайда болуы мүмкін? Қандай ауруларға әкеп соғуы мүмкін?
Негізі жанағы бас айналу, бас ауру, ол өте көп аурудың симптомдары болады. Ол мүмкін жанағы неврологический болу мүмкін, кардиологический, жанағы жүрек болу мүмкін, эндокринологический жанағы қалқанша без, ұйқы без мүмкін. Он екі ақ симптоммен сіз айталмайсыз ол қандай ауру екен. Ол міндет түрде дәрігерге бар. Әрине, иә. Ең алғашқы олар жаңағы өздерін тұратын жердегі емдеуші дәрігеріне барады. Ол кісі қарайды. Өзі мысалы емдей алмаса, көріп тұрса, что осындай узкий специалистардың кеңесі керек десе, ол ары қарай жібере бастайды өзі. Жолдама береді. Жолдама береді, біз қараймыз сосын. Енді эндокриндік жүйе дегеніміз не? Және оған не жатады? Эндокриндік жүйе дегеніміз, ол жаңағы эндо деген сөз, ол іште деген сөз, латынша, латын тілінен аударғанда іштен деген мағынаны білдіреді. Эндокриндік жүйеге жаңағы мен айт кеткенде, ол қалқанша без, ұйқы без және гормондар жатады. Бізге келіп түскен тағы да бір хабарлама бар екен, оқи салайын. Қант диабеті кезінде С витаминін қолдануға бола ма дейді. С витаминін қолдануға болады, бірақ қарау керек, құрамында глюкоза немесе фруктоза болмау керек. Абылай қабылдау берге болады. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қабылдап алайық. Сәлеметсіз бе? Өкінішке орай үзіліп кетіпті. Әңгімемізді жалғастырайық. Жалпы балалардың арасында сіздердің маманға жүгінетіндер көп пе? Иә, өте көп. Қазір қант диабетімен жаңағы зоппен ауыратын балалардың саны көбейіп кетті. Бізде мысалы Қаратал ауданының өзінде 50 баладай учетта тұрады қант диабетімен жаңағы зоппен. Енді қант диабеті ол енді жаңағы өте ауыр ауруда балаларға өте қатты әсер етеді. Сондықтан оларды строгий учетқа аламыз. Қатаң түрде? Қатаң түрде қараймыз, иә. Енді кейінгі кезде өршіп кетуіне, көбейіп кетуіне не себеп деп ойлайсыз? Иммунитеттері төмен сондықтан. Енді баланың аты бала мысалы, ол сен мынаны жеме дегеннен кейін ол жемей қоймайды ғой, ол анда-санда жеп қояды. Тәтті жаңағы мороженое, тәтті сусындар, чипсы дейді, соның бәрін жегеннен кейін қанттың мөлшері ағзада көбейе бастайды. Инсулинді салғанымен қант түседі, бірақ өзі жаңағы нормасына келмейді. Сонымен қатар ол жаңағы мысалы арықтық, семіздік дегендермен де сіздер күресесіздер, иә? Иә, күресеміз. Оған не себеп? Мысалы жаңағы қант диабетіне әкелетін ол жаңағы алғашқы факторы. Иә, алғашқы факторы. Мысалы адам тез арықта кетсе, бір екі аптаның ішінде 10 килограмм, 8 килограмм болса, ол уже шұғыл жағдай, дәрігерге қаралатын. Қаралу керек деген сөз, иә? Ал енді біз семіздікті әдетте фастфудтар жегеннен деп айтамыз. Ол да қант диабетін көтеруі мүмкін бе? Жоқ, негізі қант диабетімен ауыратын адамдар олар семірмейді, олар арықтайды. Бірақ семіздік қант диабетіне әкелуі мүмкін. Фастфудтар, иә? Фастфудтар, иә. Олар зиянды ма? Анықтап осы өшерін көрерменге жақсылап айтып беріңіз, себебі қазір мысалы пицца дейміз, суши дейміз, дөнер дейміз, әйтеуір жей береміз, иә, ең дәмді тамақ болғаннан кейін. Ал енді оның салдары қандай болады? Мысалы фастфудтарды біз неге жақсы көреміз? Оның дәмі жақсы. Дәмі ненің арқасында жақсы болады? Оның ішіне әртүрлі құрамында, әртүрлі жаңағы адамға зиян нелер болады. Дәмді қоспалар. Дәмдеуші қоспалар болады. Ол қоспалар түгелде ағзадан шықпайды. Олар асқазанда қалқалады, мысалы жаңағы бүйрегімізде, бауырымызда қалқалады. Сонымен ол жаңағы май арқылы ағзамызды жинала береді. Жинала бергені адам тола бастайды, дұрыс қой. Тола бастағаннан кейін қан дұрыс жүрмейді, жаңағы нервный импульс дұрыс бармайды. Жасушаның басын жаңағы май бас кеткеннен кейін жаңағы қант сол жасушаға кіре алмайды. Сондықтан ол қанның ішінде айнала бастайды, сөйтіп қант диабеті пайда болуы мүмкін.
Ол жаңағы алғашқы белгілер, жаңағы әлсіздік деген сияқты. Ауыз кебу, ауыз құрғау, кіші дәретке жиі бару. Салмақ тастау. Дәл қазір бізге режиссерлар экранымызға берсінші, арнайы бір дайындаған кестеміз бар еді. Мына белгілер байқалғанда, құрметті көрермендер, эндокринолог дәрігерлерге қаралыңыз. Дұрыс қой, иә? Қалқанша без. Остеопороз, себепсіз семіздікті, жұмыстық әрекет. Бүйрек, үсті безінің қалыпты қызметіне, өсу гормондарының артық немесе жетіспеушілігі. Осындай белгілер бойыңыздан байқалған болса, онда бірден дәрігерге қаралуға кеңес береміз. Ал енді өздеріңіздің жұмыстарыңызға ойыссақ, енді қазір жасыратын жоқ, пандемия кезінде бәріміз жаңағы онлайн жұмыс істейміз, иә, қашықтан оқуға көшті, қашықтан жұмыс істеуге көштік. Сіздерде қалай болып жатыр? Мысалы, біз бетеміз... Адам жалпы қабылдап жатсыздар ма? Жалпы қабылдаймыз. Жағдайы нашар болып тұрса, міндетті түрде қабылдаймыз. Ал бірақ мен өзімнің байланыс номерімді беремін науқастарға. Олар маған әрқашанда хабарласып тұрады. Менің медбекем бар. Мысалы, инсулиндар керек болып жатса, олар бізге хабарласады. Қандай инсулин, қандай мөлшерде алатын бізге айтады. Біз соны жазып, жаңағы рецептпен үйлеріне апарып береміз. Ал жаңағы егу мәселесі? Олар өздері егеді, олар біледі қалай. Ең алғаш инсулинға ауыстырғанда біз үйретеміз. Қалай салу керек, қалай жерге салу керек, дозировканы қалай набирать ету керек, соның бәрін үйретеміз. Оның жаңағы дозасы дейміз, оның жаңағы белгіленуі, ол әр бір науқасты қаралғаннан кейін барып белгіленетін жағдай. Қанша адам соншама қант диабетін несі болады? Түрі деп айтсақ та болады. Әр адамда ол әртүрлі нетеді. Әртүрлі кездесі. Иә, әртүрлі кездесі, әртүрлі жүреді. Сондықтан біз әр адамға дозасын нетеміз. Дозасын белгілеп бересіздер. Енді жаңандай, мысалы, ол өзінің қант диабетімен немесе басқа да бір аурумен ауыратын білмейді. Дәл қазіргі кезінде, мысалы, пандемия кезінде, карантин кезінде. Ондай жағдайда сіздер қалай кеңес бересіздер? Ол енді жаңағы есепте тұрған пациенттеріңіз түсінікті. Оларға жаңағындай белгіленген... Алғаш анықталғанда айтасыз ба? Иә, алғаш оны қалай анықтайды? Қазір мысалы жаңағы ВОП дәрігерлері отырады. Екі-екі кісіден приемда отырады. Сонда бір себептер пайда болса, жаңағы науқастар сол кісілерге келеді. Ол кісілер маған жібереді. Сонда қараймыз. Бірақ қабылдайсыз, да? Қабылдаймыз, иә. Ол қашықтан жұмыс істеуге жатпайды? Жоқ, жатпайды. Енді, мысалы, біз өзіміз қазір білмейміз ғой, жаңағы карантин қашан аяқталады. Ол кісі сөйтіп ауырып жүре алмайды ғой. Сондықтан міндетті түрде қараймыз. Құрметті көрермен, енді сіздерге айтылып жатқан осы кеңестердің бәрін ескеріп, егер бойларыңыздан әлсіздік, тершеңдік, және де бас ауруы, жүрек айнуы сияқты белгілер білінсе, онда бірден эндокринолог дәрігерге қаралыңыздар деген кеңес береміз. Ал Тоғжан ханым бүгін біздің эфирімізге келіп, сәлде болса, көрерменге пайдалы кеңесіңізбен бөліскеніңізге, дәрігерлік кеңесіңізбен бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Еңбектеріңізге табыс тілейміз. Енді сіздерге бірақ қаралатын аурулар саны аз болсын деген тілек күтеміз. Рахмет студияға келгеніңізге. Ал құрметті көрермен, денсаулық басты байлығымыз. Күте білейік, емделе білейік. Аман сау болыңыздар.